Biz nağız Atajurt uyumu, Atajurt partiyası olup, kurulup oturup, Kazakstan'dağı barlıq salılarga tübügeli özgürs jäne reformalar jasauga küş salamız. Biz Kazakstan'da demokratiyalı, ulttık jäne zayırlı memleketet kurup şuğuda bastı maksat etip koyamız. Atajurt partiyasının negizgi maksatları elimizdin sayasatı men memlekettik baskaruudun негізгі бағыттарын түбегейлі өзгерту. Елімізде осыған дейін бұзылмас үрдіске айналған заңсыз сайлауды жойып, ашық және әділетті сайлау жүйесін қалыптастыруға, сондай-ақ сайлау нәтижесін бұрмалау мен заңсыз иеленуге жол бермеу. Қазақстан Республикасы лауазымды тұлғаларының, олардың туыстары мен жақындарының мемлекет меншігіндегі табиғи байлықтарды сату, стратегиялық нысандар мен ұлттық компанияларды заңсыз иелену арқылы ие болған, сондай-ақ жемқорлық жолымен иеленген қаржылары, жылжымайтын және жылжымалы мүліктері, бағалы қағаздары, сондай-ақ басқа да құнды мүліктері тәркіленеді және мемлекет меншігін қайтарылады. Осыған дейінгі Қазақстан Республикасының қол қойылған халықаралық келісім шарттарын қайта қарау. Қазақстан Республикасының мүддесіне сай келмейтін одақтарға мүше болудан бас тарту. Қазақстан билігінің осыған дейінгі өзге елдерге және шетелдік жеке тұлғалар мен шетелдік компанияларға қысқа және ұзақ мерзімге пайдалануға берілген жерлер мен стратегиялық маңызы бар нысандар, әскери полигондар және Байқоңыр ғарыш айлағын мемлекет меншігіне қайтару. Елімізде 2022 жылы қаңтар айында болған бейбіт шеруді қарулы күшпен басу үшін ОДКБ әскерін Қазақстан Республикасына кіргізуге байланысты қаңтар қырғынына әділ баға беру және кінәлілерді қатаң жазаға тарту. Қаңтарда қайтыс болғандарға мемлекет тарапынан құн төлеу, зардап шеккендерге өтемақы төлеу және олардың бұзылған құқықтарын қалпына келтіру. Елімізде заңсыз, әділетсіз сотталғандар мен саяси тұтқындар толығымен ақталып, оларға мемлекет тарапынан төлемақы төлеу. Егер олар қайтыс болған жағдайда, олардың заңды мұрагеріне төлемақы төлеу мәселесі бойынша шаралар қабылдау. Заңсыз соттауға қатысқан құқық қорғау органдары қызметкерлері мен заңсыз үкім шешім шығарған лауазымды тұлғаларды заңдық жауапкершілікке тарту.